әлеуметтік бағдары бар қоғам әлеуетті. Қазақстанның іскерлік ортасы мен әлемдік экономиканың тыныс-тіршілігі біздің назарымызда. Даму қорының Қызылорда облыстық филиалы биыл 50 жобаны кепілдендіріп, 100-ге жуығын субсидиялайды. Аталған мекеменің мобильді кәсіпкерлікті қолдау орталығы өткен жылы аймақтағы 120 ауылдық округке барып, тұрғындарға 2000-нен астам қызмет көрсеткен. Ал даму көмек бағдарламасы аясында 30 мүмкіндігі шектеулі жанның өз ісін өрістетіп, кәсіптен нәсіп табуына көмек берілді. Бұған қоса қайтарымсыз гранттар да қарастырылды. Нәтижесінде 194 адам арнайы курстар бойынша оқытылып, жартысына жуығы жеке бизнес бастаған. Түрік инвесторы Түлкібаста су электр станциясын салмақ. Таяуда баламалы энергия көздері саласында инновациялық жоба саналатын жаңа нысан құрылысы бойынша келіссөз жүргізілді. Жалпы аудандағы Машат, Арыс, Құлан өзендері мен су қоймалары және жел жылдамдығы электр энергиясын өндіретін станция үшін қолайлы қуат көздері болып табылады. Сондықтан экономикалық сала жұмысына баса көңіл бөлініп, әлекімді жобаларға жан-жақты қолдау көрсетіліп келеді. Түркиялық компания жалпы құны 2 миллиард теңгені құрайтын станцияны Машат өзенінің бойына салады. Сол арқылы қуаттылығы 4,2 мегаватт табиғи электр энергиясын өндіру көзделіп отыр. Биыл Ақтөбе облысында 650 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға беріледі. Сонымен қатар әлеуметтік аз қамтылған топ өкілдеріне жалдамалы пәтерлер салынады. Биыл Нұр Ақтөбе ықшам ауданында 6 көпқабатты үй салынады. Аудандарда баспана кезегінде тұрған азаматтар үшін де жаңа тұрғын үйлер бой көтереді. Қазіргі уақытта 5 қабатты жатақхана құрылысы жүріп жатыр. Есеп бойынша биыл 5000 отбасы баспаналы болады. Ал жер алу кезегіндегілер жинақ банк арқылы несие алып үй сала алады. Жергілікті билік инженерлік желілерді тартып, газ, су, жарықпен қамтамасыз етеді. Биыл бұл мақсатқа 7,1 миллиард теңге қарастырылып отыр деп мәлімдеді облыстық құрылыс және сәулет басқармасының басшысы Серік Төлембергенов. Табысты адам өзін жоғары бағалайды. Бизнестің артық кемшілігін таразылап, бізбен бірге зерттеңіз. Ақпарат бізден, бизнес сізден болсын.